Айдынды өлкеден ақ жол таяқ бар. Арал ауданына қарасты Тастүбек, Жалғызағым елді мекендерінде жаңа медициналық бекет ел игілігіне пайдалануға берілді. Сондай-ақ келер жылы аудан орталығынан ашылатын оңалту орталығының жұмысы көпшілікке таныстырылды. Салтанатты шараға облыс әкімінің орынбасары Нұрымбет Сақтағанов арнайы қатысты. Zaman talabına say medicinal mekemenin açılganına kuangandardın biri Jalgızağım aulunun tırgını Elubay Orazbayev. Alps salkımdağı naqsaqalды köbine kan kısmı mazalap, aqxalatlardın kömegine jie jügnet. Burun emdom qabıldau üşin alış şaqırımdardı artqa tastap audan ortalığına baratın. Endi mine el igiligine belge medicinal bekette em aluşlar üşin barlıq mümkündük qarastırılgan. Al el bir bet punktımızın açılıp atqanına köptegi quanıştımız olup atırmız. Ya buğan endi tek qana tekserilugi kerek, awırmayıq. Ya arayla kuttuk, başlat degenine kaji 2 yıldan asıp kettim ben bunu vakti ya. Sonra beri kuttuk. Ya ay qarağa de qaradık desek de boladık bastı. Adip qoqta şeksiyul qat ne dedik, qayda aralğa jaqındatıp bizde mana aba emxanasında bergen osı osı yeldi bekende. Ya endi aba jıq bolsa ana mana jeñil jerpe tekserilugi osı yaqqa kelip turamız, endi o yaqqa da barmaymız. Ya ajur hükümetimiz aqtalıp sol aşılıp atqanda qoyışdı biz. Ya жақсы бұл халықтың игілігіне пайдаланасың халық я. Амашылық болсын дейміз я. Жақсы дегенде барлығына атсалысқан адамдарға рахмет. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында салынған медициналық нысан талапқа сай. Тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Қабылдау, екпе-егу бөлмесі, әйелдерді қарау және балаларды қарау бөлмесі бөлек орналасқан. Науқасты тексеріп, алғашқы көмек көрсетуге соңғы үлгідегі жабдықтар алынған. Аталмыш жоба аясында биыл аудан төңірегінде 2 медициналық нысан іске қосылса, келер жылы тағы 3 нысанның құрылысы аяқталып, ел игілігіне берілмек. Мұндай бекеттер әрбір елді мекенде бұйырса уақыт келе болады. Өйткені шын мәнінде ауырған адамды қанша 60 км 90 км жерге аяқ астынан апару ол қиын. Бұл денсаулық сақтау саласының бұрыннан бері келе жатқан үлкен үлкен көп мәселелер бар. Оның ішінде мысалы Сексеуілік кентіндегі 40 орындық ауруханамыз шамалы ұзарып кетті. Оны да биыл бастап Нәлібаев Нұрлыбек Ашбекұлы өзі қосымша қаржы бөліп осы биылғы жылы ол больницада Құдай қаласа бітеді, өз қызметін бастайды. Сондай-ақ келер жылы аудан орталығынан оңалту мекемесі ашылмақ. Дайын ғимаратқа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қажетті құрал-жабдықтар алынады. Ол үшін жоба сметалық құжаттары дайындалған. Шыңғыс Нұрбай, Айбек Қаржаубай, Аслан Мұзарабұлы, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.